Сондай-ақ Нұрсұлтан Назарбаевтың егемендікке арналған мақаласы жарияланды. Тәуелсіздік тағылымы деп аталатын мақалада елбасы өткен күндерді шолып, 30 жылда атқарылған істерге тоқталады. Халыққа алғысын айтады. Мақаланың мазмұны мен тілшіміз таныстырсын. Нұрсұлтан Назарбаев назарды алдымен арғыда сақ ғұн бабаларымыз, берде түрік аталарымыздың аласапыран замандарына бұрып, ұлы далада ұлыс құрғанын ұлықтайды. Алайда дәуір алмасты, дәурен өзгерді. Ашаршылықтың екі бірдей толқыны қазақтың тең жартысын қырды. Сталиндік репрессия ұлтымыздың нар ұлдарын жалмап кетті. Осындай болашағы бұлдыр болған күннің өзінде сағын сындырмай, қиындық атаулыға қасқая қарсы тұрған халқым неткен төзімді деп толғанады. Иә, тәуелсіздік бабалар қанымен келген киелі құндылық. Мақаланың мәйегі де, дәйегі де осы. Біз тәуелсіздікке бейбіт жолмен қол жеткізсек те, оған барар жолда бабалар қаны аз төгілген жоқ. Тәуелсіздік сол киелі қанның өтеуі еді. Мен мұның бәрін біз сенген, тәрбиелеген бүгінгі жас ұрпақ білсін, санасына сіңірсін деп әдей жазып отырмын. Кеңес дәуірін тарихшылар қауымы тоқырау деп атады. Тек билік бекіткен жоспар, көбейтіп көрсететін экономика, жалаң ой, жадағай пікір қоғамды тығырыққа тіреді. Түбі берекесіздік. Сөйте келе 1991 жылы әйгілі тамыз бүлігі болып, КСРО дәрменсіздігін танытты. Нәтижесінде сол жылдың тамыз желтоқсанында республикалар түгелдей өз тәуелсіздігін жария етті. Бірақ азаттық таңын атыру оңай болмады. Қитұрқы сұрақтарды қойған. Соның мен куәсі болдым. Біз енді Орыс империясының орнында Қазақ империясын құруымыз керек пе? Бұл республикада 50%-ке жуығы мысалы басқа ұлттың өкілдері тұрады. Біз кімнен тәуелсіздік аламыз? Дава бұл мәселен де референдумға қояйық деген мәселелер туындап жатты сол кезде. Бір сөзбен айтқанда бұл өте терең ойлы мақала. Әсіресе мынау жастар үшін тәуелсіздік жылдары туылған. Енді алдағы кезде деген өскелең ұрпақ үшін өте бір керекті үлкен мақала ғой деп ойлаймын. Егемендікке ерен еңбек пен ерлік жеткізді. Елбасы мақалада осы қағиданы қайта қаперге алды. Еңбек ет, отбасыңды асыра, еліңе қызмет қыл, өзің де табысты бол, отаныңның да қуаты артады деген. Мен 30 жыл бойы халқымды қанаттыға қақтырмай, тұмсықтыға шоқыттырмай, қайранға қалдырмай әлемдік өркениеттің алдыңғы шебіне, дүниедегі ең дамыған 40 елдің қатарына қостым. Осы жылдар ішінде әлемдік ғылым мен мәдениеттің ең үздік жетістіктерін меңгерген жаңа ұрпақ қалыптасты. Жаңа елордамыз салынды. Ең үлкен табысым да, ең үлкен бақытым да осы деп санаймын. Шекараны шегендемей тәуелсізбіз деу шекілік. Әлі күнге жер даулап, жауласып жүрген елдер бар. Бірақ Қазақта қазір бұл жағынан проблема жоқ. Синьцзяпин айтты, Нұрсұлтан Әбішұлы, сізге деген құрметім, сіздің халқыңыз деген құрметім деп білемін. Сондықтан да мен сіз ұсынып отырған шекара бойын сіз ұсынған қалыпта қабылдаймын деді. Береке бейбітшілікте. Қазақ мұның қадірін жақсы білет. Бабалар жері әскери полигондар мен базаларға, зертханаларға айналған еді. Семей полигонында жарылған атом бомбасының жалпы қуаты Хиросимаға тасталған бомбадан 2,5 есе артық екен. Тажал 1991 жылы 29 тамызда тоқтатылды. Бұл әлемдегі 4-ші ядролық әлеует еді. Біз атом қаруынан өз еркімізбен бас тартып, бүкіл әлемдік ядролық қарусыздану көшін бастадық. Бұл Қазақстанның жаһандық бейбітшілікті сақтауға қосқан теңдессіз үлесі. Пандемия 2-ші дүниежүзілік соғыстан кейінгі ең үлкен апат. Енді әлем боп күреспесе әлеумет әлсірейді. Нобель сыйлығы лауреаттарының жуырдағы пайымы бұл. Ал елбасы мұны 30 жыл бұрын ескертіпті. Ең бай мемлекеттердің әскери соғыс мақсатындағы шығындарының 1% бөлу арқылы төтенше апаттарға қарсы күресудің халықаралық қорын жасауды ұсынған. Дәл сол кезде мен ұсынғандай қор жасалса, пандемия жағдайында кедей елдерге коронавируспен күресуге және оның зиянды зардаптарын жоюға мол мүмкіндік туар етті. Нысаналы ғыл Бақтияр Омар, ұлттық арна.